Жаңаөзенде жан түршігерлік жол апатынан 13 жастағы жеткіншек көз жұмды. Алматыда жалдамалы пәтерде шағын автоматты телефон станциясын ұйымдастырған күдікті қолға түсті. Ақтауда жігіттің қызды аяусыз ұрып соққан сәті видеоға түсіп қалды. Шымкентте арыстанның күшігін базарда сатпақ болғандар ұсталды. Жаңаөзенде жан түршігерлік жол апатынан 13 жастағы жеткіншек көз жұмды. Ауыр жарақат алған тағы 2 оқушы жансақтау бөлімінде жатыр. Куәгерлердің айтуынша, мопедке мінген 3 бала жеңіл көлікпен соқтығысқан. Қайғылы оқиға бейнебақылау камерасына түсіп қалған. Мектеп оқушылары мінген қос дөңгелекті құрылғы темір тұлпардың бүйірінен соғып, 3 бала 3 жаққа қарай құлаған. Оның біреуі сол жерде көз жұмған. Полиция арнайы сараптама тағайындап, қылмыстық іс қозғады. Жол апатына нақты кімнің кінәлі екені әзірге белгісіз. Ал дәрігерлер аман қалған 14 жастағы 2 баланың жағдайы ауыр деп отыр. Қазіргі таңда балалардың жағдайы өте ауыр. Бір баламыз өкпен жасанды желдету ИВЛ аппаратында, екінші науқасымыз сознание, бірақ сан сүйегінің сынуына байланысты және қан жоғалтудың көптігіне байланысты қазір реанимация бөлімшесінде емделіп жатыр. Бұйырса сол сан сүйегіне ертеңгі күні 20-ші қараша күнге операция дайындап отырмыз. Алматыда киберпол қызметкерлері қалалық прокуратураның үйлестіруімен арнайы операция жүргізді. Операция барысында тұрғын үй кешендерінің біріндегі жалдамалы пәтерде ұйымдастырылған шағын автоматты телефон станциясы анықталды. 26 жастағы азамат ұсталды. Ақтауда мекемелердің бірінің жанында ер адамның қызды ұрып-соғып жатқан сәті видеоға түсіп қалған. Полиция бұл оқиғаға түсініктеме берді. Бейне жазбада ер адамның қыздың жағынан тартып жібергенін көруге болады. Соққының соншалықты күшті болғаннан қыз сүрініп кетеді. Кейін ер адам қайтадан қызды бетінен ұрады. Бұл соққыдан кейін қыз құлап түседі. Жақын жерде тұрған жігіттер жағдайға араласпайды. Бір ғана жас жігіт қызды қорғауға тырысады, бірақ нәтиже болмайды. Кейін жәбірленуші оқиғаның суреті мен бейнесін әлеуметтік желідегі парақшасында бөліскен. Кадрларда оның денесінде және бетінде көптеген гематоманы көруге болады. Оның жазбасына қарағанда ер адам оған қол көтергені бірінші рет емес екен. Шымкенттегі базарда тірі тауар арыстанның күшігін сатпақ болғандар ұсталды. Жедел уәкіл қызметкерлері жануарды Түркістан облысының тұрғынының көлігіндегі жүк салғыштан тапқан. Қазіргі таңда тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. Қылмыстық кодекске сәйкес күдікті 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.